сәлеметсіздер ме? Үшінші сынып оқушылары, бүгін біз сіздермен математика пәнінің 168-ші сабағын талдаймыз. Қорытындылау сабағы тәуелсіздік күніне арналған екен. Бүгін өз бөлімдеріңізді қорытындылайсыздар. Бірінші есептен бастасақ, өрнек бойынша жазу керек. Тәуелсіздік мерекесіне ұйымдастырылған концертке 875 ересек адам, ал оларға қарағанда 562 бала кем келді. Мереке концертке барлығы неше адам келді? Демек, өрнегіміз біздің 875 қосылған 875 минус 562, иә? Сонда 1188 адам келген болады екен. Келесі дүкеннен 750 теңгеге сыйлық сатып алынды. Егер әр сыйлық 150 теңге тұратын болса, онда неше сыйлық сатып алынды? 750-ді 150-ге бөлеміз. Сонда 5 сыйлық шығады. Тік бұрыштың периметрі мен ауданын тап дейді. Яғни, балалар, бәрімізге белгілі периметрді 2 көбейтілген ұзындық пен еннің қосындысы, ал ауданды біз ұзындық пен ен көбейту арқылы табамыз. Осы формуларды қою арқылы есептейміз. Және де мына жердегі бос орындарды толтырамыз. Бірінші жағдайда ұзындығы 25 см, ені 5 см болса, периметрі ол жерде 2 көбейтілген 25 қосылған 5, яғни 30-ды 2-ге бөлеміз, 60 см болады. Ал 25-ті 5-ке көбейтіп ауданды тапсақ, 125 см квадрат болады. Келесі 41 см ұзындығы және де ені 20 см дейді. Периметр оның 122 см, ал ауданы болса 141-ді 20-ға көбейтеміз, 820 см квадрат. Келесі ұзындығы А см, ені Б см, яғни 2 көбейтілген формуланы өз шығады. Оны ықшамдап былайынан жасаңыздар да болады. Не болмаса, ауданы табамыз А көбейтілген Б. Есепті шығар. Бірінші вагонда 17 бала келе жатыр. Бұл барлық жолаушылардың 3-тен 1 бөлігін құрайды. Екінші вагондағы жолаушылардың бірінші вагондағы жолаушылардан 13-і кем. Екі вагонда барлығы неше жолаушы келе жатыр? Енді қараңыздар. 17-ні 3-ке көбейтеміз. Яғни 17 бала болғанмен, оны 3-ке көбейту арқылы сонда бірінші вагонда барлығы қаншадан екенін табамыз. Ересектерді қоса алғанда, иә? Демек, 51 адам бірінші вагонда отыр деген сөз. Ал екінші вагонда 17-ге кем. Жерде бала емес. 17-ге кем. 13-ке кем. Яғни 51-ден 13-ті алып тастаймыз. Сонда 38 жолаушы екен екінші вагонда. Енді барлығын табу үшін екі вагондағы адамдарды санын қосамыз. 51-ге 38 қоссақ 89 жолаушы болады. Келесі белген есепке кер есеп құрастырып шығар дейді. Мен бұл жерде бірінші вагонда 51 жолаушы бар. Оның 3-тен 1 балалар дедім. Және де екінші вагонда 38 жолаушы бар. Екінші вагондағы адамдардың саны бірінші вагондағы қарағанда қаншаға кем деген есеп. Яғни 51-ді 3-ке бөлу арқылы 17 бала бар екенін анықтаймыз. 51-ден 38-ді алып тастаймыз. Сонда 13. Демек, 17 бала бар бірінші вагонда, сонымен қатар бірінші вагондағы адамдар саны 13 адамға артық. Есепте дейді, 4-ші есеп. Бірінші жақшанышын орындаймыз. 1794-ті азайтамыз, сонда 206 шығады. 263-ке көбейтеміз, 618. 645-тен 65-ті алып тастаймыз. Бөлеміз 5-ке, яғни 580-ді 5-ке бөлсек 116 шығады. 909-дан 694-ді алып тастаймыз. 215, оны 2-ке көбейтеміз. 430 шығады. 167-ні 3-ке көбейту аламыз. 501, оған 97-ні қосамыз. 598 болады. 345-ке 564-ді қосып аламыз. 909, 13-ке бөлеміз, 303 шығады. 887-тен 694-ті алып тастасақ, 193, 14-ке көбейтеміз, 772. 12-ке 458 болсақ, 470, 12-ке бөлетін болсақ, 235 шығады. Келесі өрнек 630 азайтылған 625 бөлінген 5, яғни 630-тен алып тастаймыз, 125-ті. Сонда бізде 505 шығады екен.
есеп бойынша есептер құрастырып оларды шығар деп. Яғни бірінші есеп қарайтын болсақ, өшіргіш 95 теңге тұрады, одан 5 дана сатып алсақ қанша теңге төлейміз? 95-ті 5-ке көйдеміз, 475 теңге болады 5 өшіргіш. Келесі қалам, қаламнан 8 дана сатып алған кезде 392 теңге болды, сонда бір қаламның бағасы қанша? 392-ні 8-ге бөлеміз, сонда 49 шығады. Демек, бір қалам 49 теңге тұрады екен. Келесі мына жерде бояу қарындаштары, түрлі түсті қарындаштар дедім, 250 теңге тұрады. Одан қанша дана сатып алсақ, 1000 теңге төлейміз. Яғни 1250-ге бөлеміз, 4 дана, немесе 4 қорап, е, 4 қорап сатып алдық, сонда 250 теңге, 1000 теңге төледік. 6-шы теңгелерді шешті. 7 көбі деген x тең болады 980 бөлінген 2-ке. 980 дейікке бөлсек 490 шығады. Енді x табу үшін 490-ды біз 7-ге бөліміз керек. Сонда 70 шығады. 7 мен 70-тің көбейтінісі 490-ға тең. 980 дейікке бөлсек 490-ға тең. Адан азайтамыз 250 көбі деген 3-ті. Яғни 750 шығады. 500-ді 10-ға бөлсек 50 шығады. Сонда енді аны табу үшін 50-ге қосымыз керек 750-ді. Сонда бізде 800 болады екен. 800-ден азайтамыз 250 көбейтілген 3. Яғни 800-ден 750-ді азайтсақ 50 шығады, 500-ді 10-ға бөлсек 50 шығады. 950 бөлінген b тең болады 120 азайтылған 115-ке. Яғни 120-дан 115-ді алып тастасақ бізде 5 қалады. Енді b-ны табу үшін 950-ді 5-ке бөліп тастасақ 190 шығады. Енді b-ның орнына 190-ды қойып тексереміз. Есепте 825 грамды 5-ке бөлеміз. Яғни бұл жерде 165 грамм болады екен. Келесі 2 центнер 10 килограмм бөлінген 2, яғни 210 килограммды 2-ке бөлеміз, 107 килограмм шығады. Не болмаса 1 центнер осылайынан есептесеңіз болады. 2-ні 2-ке бөлесіздер 1 центнер, 10-ді 2-ке бөлесіздер, сонда келесі 3 центнерді 2-ке бөлеміз, яғни 300 килограмды 2-ке бөлсек 120 килограмм болады. 6 минут 6 секунд 3-ке бөлетін болсақ 122 секунд шығады. 410 сантиметрді 5-ке бөлсек 82 сантиметр шығады. Келесі 4 сантиметр 3 миллиметрді 2-ке көбейтеміз, яғни миллиметрге ауыстырып аламыз 4 сантиметр. 1 сантиметрге 10 сантиметр болса 4 сантиметр 43 миллиметрді 2-ке көбейтеміз 86 миллиметр. Келесі 4 метр 59 сантиметрден алып тастаймыз 69 сантиметрді, сонда 390 сантиметр болады. Яғни 4 метрді 459-дан алып тастаймыз 69-ды. Келесі 1 метр азайтылған 48 сантиметр, бізде 52 сантиметрге тең. 10 дециметрден, яғни 100 сантиметрден 58 сантиметрді алып тастасақ 42 сантиметр болады. Әр сағат 2 сағат 15 минут 8 секундтан кейін қандай уақытты көрсетеді дейді. Яғни қосамыз, я, 10 сағат 15 минут 40 секундқа 2 сағат 15 минут 8 секундты қосамыз. Сонда 12 сағат 30 минут 48 секунд болады. 17 сағат 24 минут 56 секундқа қосатын болсақ 2 сағат 15 минут 8 секундты 19 сағат 40 минут 4 секунд болады. Яғни біз 6-ға 8 қосамыз 14, бірі ойда қалады, бір ойдағы бірді біз минуттарға береміз. Сонда 25 қосылған 15 тең болады, 40-қа болады. Сонда одан кейін 17-ге 2 қосамыз 19, я, дәл солай 23 сағат 4 минут 35 секундқа қосамыз 2 сағат 15 минут 8 секундта. Сонда 1 сағат түнгі 1, я, және де 19 минут 43 секунд болады. Егер жай адам бір жолмен екі рет жүрмей, барлық жолдан жүріп өтсе, оның неше метр жүретінін анықта дейді. Яғни барлық жолдардың метрлері берілген, осылардың бәрін қосамыз, сонда 792 километр жол жүреді екен. Сонымен балалар, біздің сабақ аяқталды. ТЖБ және БЖБ жауаптарын біздің арнамыздан таба аласыздар. Подписаться батырмасын басып,
Талғат тіркелуді ұмытпаймыз.